Боливияның шығысында дамылсыз жауған жауының соңы алапат тасқынға ұласты. Әзірге бір адамның қаза тапқаны белгілі болып отыр. Әсіресе Санта-Крус провинциясындағы жағдай қиын. Мұнда жаңбырмен бірге сағатына 80 шақырым жылдамдықпен жел соққан. Соның салдарынан ағаштар құлап талай үй суға кетті. Адамдарды құтқаруға қайықтармен бірге тікұшақтар да жіберілді, ал өзеннің ар жағындағы су басқан базада 700-дей жауынгер қалып қойды. Оларды эвакуациялауға қауіпсіздік күштері де жөнелтілетін болды.